Ал Өзбекстанның Әндіжан облысында сел жүріп, екі бірдей көпірді су шайып кетті. Оқыс оқиға Қырғыз елінің Ош облысынан шектесетін аумақта болған. Алапат су тасқыннан Ходжабат ауданында көлік өтетін үлкен көпір опырылып түсті. Йорқшылық ауылында жаяу жүргіншілер өткеліде қирап қалған тасқын болған аумақта 10 жас шамасында қыз баланың мәйіті табылды. Қазір тиісті зерттеу жұмыстары жүріп жатыр. Аймақ әкімдігінің хабарлауынша оқиға орнына жедел жұмыс тобы жеткен. Қалпына келтіру шараларды бастап кетті. Айта кетейік, Өзгидромет осының алдында ғана шілденің 13 мен 16 аралығында таулы аймақтарда қатты жауын шашын болып, сел жүру мүмкін екенін ескерткен еді. Ақбора сайда алапат селдің беті қайтты. Төтенше жағдайлар қызметінің өкілдерімен облыс аудан деңгейіндегі тиісті азаматтардан құралған жұмыс тобы жағдайды бақылауда ұстап отыр. Тұрғындарды алаңдамауға шақырамыз.